Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Түркістан қаласындағы әкімшілік іскерлік орталығында бас шыршаның шамы жағылды. 18 метрлік шырша 500-дей ойыншық пен жарық шаммен көркемделіп, ұлттық нақыштағы ою өрнектермен көмкерілген. Балаларға шаттық сыйлаған мерекелік іс-шарада Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев бас шыршаның шамын жағып, бүлдіршіндердің қуанышымен бөлісті. Әсем ән шырқалып, бұран бел биленген әдемігеште түрлі ертегі кейіпкерлерімен аяз аталар және қаршағыздар көпшілікке әсіресе балақайларға көтеріңкі көңілгі үтілап бірге биледі. Талантты әнші Айзада Әлімбек жаңа жыл әнін шырқап, балалардың ән тобы да өнер көрсетіп, мерекені әсем әнмен өрнектеді. Кеш көпшілікті балалық шаққа жетелеп, әдемі әсер сыйлады. Балақайларға сыйлықтар таратылып, түркістандықтар мен қала қонақтары шыршаның жанында суретке түсті. Шырша демеушілер есебінен орнатылған, сондай-ақ Түркістан дағы мәдени рухани орталық пен Жеңіс саябағында да шырша орнатылып, олар көз тартатын әсем ойыншықтармен безендірілген.